Армысыздар. Ресейдегі теракт Орталық Азияға қалай әсер етеді? Путин мобилизация жариялай ма? Мәскеудегі теракт осы екі сұраққа жауап іздеуді мәжбүрлейді. Мәскеу түбіндегі Крок Сити Холл концерт залындағы терактыдан қаза тапқандар саны 137 адамға жетті. Марқұмдардың қаншасы оқтан, қаншасы ыстан уланып өлгені әлі анықталып жатып біткен жоқ. Сондай-ақ қаза тапқандардың есімдері де әлі нақтыланып жатыр. Жалпы саны 180-нен астам адам жарақат алған. Теракт болған сәтте Крок Сити Холл концерт залында 5000-дай адам болған. Кеше түнде Мәскеудің басман соты теракт жасады деп айыпталған Далерджан Мирзоев, Мурадали Рачабализоте, Мухаммад Собир Файзов пен Шамсин Фаридунде 22 мамырға дейін тұтқындады. Олар өмір бойына бас бостандығынан айыру жазасына кесілуі мүмкін. Теракт үшін жауапкершілікті Ислам мемлекеті террористік тобының Ауғанстандағы бөлімшесі Уәлият Харасан тобы алды. Бірақ Ресей президенті Владимир Путин өз мәлімдемесінде Ислам мемлекеті лаңкестік тобы мүлдем ауызға алмай кінәні Украинаға артып қойды. Рас, Украина мен оның басшыларын Путин тікелей айыптаған жоқ, бірақ теракт жасағандардың қашып кетуіне Украина терезесін ашып дайындалып отырды деген мәлімдемесі Ресей билігіндегі шенділері мен баспасөзіне қай жаққа қарап қарғыс айтуға жеттігін айқындап бергендей. Бұл теракт Ресейдің Украинадағы соғысына қалай әсер етеді? Ресейде мобилизация болуы мүмкін бе? Және оның Орталық Азия үшін салдары қандай болмақ? Крок Сити Холлдағы теракт Ресейде 2004 жылғы Беслан оқиғасынан кейінгі ең үлкен қанды шабуыл. Бесландағы қанды қырғында 333 адам қаза тапқан еді. 20 жылдан кейінгі кешегі қырғында жоғарыда айтып өткендей 137 адамның өмірі өзілді. Арасында балалар да бар. Айта кету керек, Украина соғысына байланысты Ресеймен қарым-қатынасын үзіп, Кремльге санкция салып, Путинмен қол алыспай жүрген, тіпті бір апта бұрын президентке қайта сайланған Путинді құттықтамай қойған батыс мемлекеттерінің бірсыпыра басшылары Мәскеудегі терактіні айыптап, бейбіт адамдардың құрбан болғанына өкініштерін ашық жазып жатты. Бұл ретте Орталық Азия елдерінің басшыларынан қалмай, Қазақстан президенті Қасым-Жомарт Тоқаев Ресей халқына, президентіне көңіл айтты. Сондай-ақ дереу қауіпсіздік кеңесінің жабық жиынын өткізіп, терроризмге қарсы күрес мәселесін талқылады. Ал батыс басылымдары бұл шабуылды бір апта бұрын ғана сайланған, өзін қауіпсіздік кепілгері ретінде көрсететін Ресей президенті Путиннің беделіне жасалған соққы деп бағалап жатыр. Олай дейтін себебі, біріншіден, оқиға хронологиясын қарасақ, күшті құрылымдар шабуылға мүлдем дайын болмай шыққан. 22 наурыз күні кешке қарулы топ Крок Сити Холлға 5000 адам жиналған концерт басталардан бұрын кіріп, қарумен оқ жаудырып шабуыл жасаған. Әлеуметтік желіде тараған видеоларға қарағанда, қарулы топ ғимарат ішінде жүріп, жолында кездескендерге оқ жаудырған. Ғимаратта екі жарылыс болып өрт шыққан. Ресейдің ішкі істер министрлігінің хабарлауынша, шақырту түскен сәттен кейін күштік құрылымдар концерт залына 5 минутта жеткен. Бірақ олар жеткенше, яғни 7 минут бұрын шабуыл жасаған топ жасырынып үлгерген. Арнайы жасақ Собр концерт залына лаңкестік шабуыл басталған соң 2 сағаттан кейін ғана кірген. Себебі өртеніп жатқан ғимаратқа кіре алмай аялдап, өрт сөндірушілердің әрекетін күтіп қалған. Бұл деректерге әркім әрқандай пікір айтып жатыр. Инсайдер басылымының шеф-редакторы Роман Доброходов неміс толқынына берген сұхбатында бұл оқиға арнайы қызметтің абыройын төкті дейді. Между моментом, когда начался теракт, моментом, когда СОБР вошел в здание, прошло 2 часа. И на самом деле, даже если бы прошел бы час, они все равно бы уже опоздали, потому что террористы управились за 20 минут. Но все равно сам тот факт, что через 1,5 часа они появились на месте, через 2 часа вошли в здание, говорит о том, что они были, ну, мягко говоря, не готовы. Вообще такого провала с точки зрения оперативности реагирования я не помню в России вообще никогда. Құқық қорғау орындары жеткенше оқиға орнынан ақ рено көлігімен із жасырып үлгерген күдіктілер бірден қолға түсе қоймаған. Күшті құрылымдар келесі күні таңертең күдіктілердің Мәскеуден 385 шақырым жердегі Брянск облысының аумағында ұсталғанын хабарлады. Телеграм арналардың хабарлауынша, күдіктілер Тәжікстанның азаматтары. За сколько денег? Где-то полмиллион. Полмиллион чего? Полмиллион рублей. От кого получал? Еще не получал, половину получал. Дегенмен құқық қорғау орындары күдіктілерге қатысты таратқан алғашқы мәліметтерінде көп қателесті. Себебі күдікті деп хабарланып, суреттері таратылған кей азаматтар дәл сол кезде Ресейдің басқа қалаларында, басқа аймағында қызмет істеп жүрген. Құзырлы орындар қателерін дереу түзеп, сондай мәліметтерін дереу өшіріп тастады.
Ал Ресейдин Тажикстандагы элчиси усталган күдүктөр Тажикстандан кетип калган, Ресейдин азаматтыгын алгандар деген акпаратты таратты. Тергөө комитети теракт жасады деген күдүккө илинген 4 адамдан башка окуяга катысы болуу мүмкүн тагы да 11 адам усталганын мәлимдеди. 4 адамдын сотунан тараган сүрөттөрдө алардын катты сокууга жыгылганы көрүнөдү. Мирзоевдин боюна илинген пластик пакет онун бетин жоуп турду. Рачабализоде атты күдүктү усталганда күчтүү курулдар онун кулагын кесип алганын телеграм арналары кабарлагада. Тагы бир айыпталуучу Файзоев сотко сыргытка арба менен жеткизилди. Батыс коомдоштугу Путиндин бетине басып жаткан тагы бир жайт бар. 2 апта мурун АКШтын арнайы кызметі Ресейдеги элчилиги аркылуу Кремльге Мәскеуде Ислам мемлекети ланкестик тобу террористтик шабуул жасоодо жоспарлап жатыр. Ланкестер көпчүлүк жүрөтүн иш-чараларды нысанага алуу мүмкүн деген маалымат менен бөлүшкөн. Бирок Россия президенти Путин муну арандатуу деп багалаган. В недавних, прямо скажем, провокационных заявлениях ряда официальных западных структур о возможности терактов в России. Все это напоминает откровенный шантаж и намерение запугать, дестабилизировать наше общество. Батыс басылымдары Путин бул эскертүүгө кулак туруп, күчтүү курумдар канданса, бул терактынын алдын алууга болар эди деп жатыр. Ал АКШ тарабы теракт кай күнү, кай жерде боларын накты билмедик. Биз тек теракт болуу мүмкүн экенин айттык деген акпарат таратты. Инагент атанып Ресейден кетүүгө мажбур болгон блогер, журналист, саясаткерлер әлеуметтик желиде осу маселени кызуу талкууга салып жатыр. Олардын айтуунча, айдаладагы АКШтын ФБР Ресейде болуу мүмкүн терактыны кайдан болжапты, мүмкүн Ресейдин ФСБ-сынан сөз тарап кеткен чыгар деп дауласып жатыр. Ал терактыдан соң Ислам мемлекети ланкестик тобуна жакын Амак агенттиги концерт залга шабуулдаган 4 адамдын сүрөттөрүн жарыялады. Инсайдердин жазуунча, 2 адамдын кийими терактиге байланыштуу усталгандардын кийимине уксас. Ресей президенти Владимир Путин окуядан кийин тек 19 саат өткөндөн кийин маалымдама жасады. Бирок ал өз сөзүндө Ислам мемлекети ланкестик тобун мүлдө атамады. Эсесине терактыны жасагандар Украинага качып бара жатты. Украина менен чек арада аларга өткөл орусча нускасында айтсак, окошко, ягъни терезе дайын турган деп кынаны Киевке арткандай болду. Все те, кто стрелял, убивал людей, найдены и задержаны. Они пытались скрыться и двигались в сторону Украины, где по предварительным данным для них с украинской стороны было подготовлено окно для перехода государственной границы. Буган карымта кайтарган Украина президенти Владимир Зеленский Путинди терактыга кинаны Украинага артырууга тырысып жатыр деп айыптады. Зеленский терактыге Ресей бийлигинин ыктымал катысын меңзеди. Вчера ще все це сталося, и ця нікчема абсолютно Путін замість того, щоб займатися своїми громадянами Росії, звертатись до них, добу мовчав, думав, як це притягнути до України. Путиндин изинче Ресей пропагандисттери терактыга Ислам мемлекети катысы бар дегенди жокко чыгарып, мунун артында батыс тур деген нарративти кеңинен тарата бастады. Они что-то вдруг стали пугаться и стали говорить, что это якобы теракт совершил ИГИЛ. Ну, это, конечно, абсолютная глупость, но какой ИГИЛ, когда четверо граждан не России, Средней Азии, которых взяли, обдолбанные, обычные кричалки не кричали. Умирать никто из них не собирался, никто из них не был религиозным фанатиком. ИГИЛ там и рядом не проходило. Это братья были не братья. Это называется легендирование, операция прикрытия. Я тебя слепила из того, что было. Радикальные исламисты, особенно после разгрома ИГИЛ, отличный материал прикрытия. Это скорее почерк европейского нацизма, старой европейской инквизиции. Дегенмен батыс сарапчылары Россия Ислам мемлекетинин Валиат Харасан тобунун бурунан нысанасы эди деп биледи. Имели присутствие в России. Напомню, что в 90-е и начале 2000-х было несколько терактов под руководством Аль-Каиды. Похоже, ко вчерашнему теракту причастны исполнители из Таджикистана. Таджикские исполнители, связанные с ИГ, не раз попадали под арест в Европе, в том числе в 2020 году в Германии. Эти группы являются частью ИГ, и они нацелены в первую очередь не на завоевание территорий, а на атаки в других странах.
Попыток было немало. Сарапшылар Путиннің таяқтың ұшын Украинаға бұрып қою тегін емес. Ол қоғамның назарын Киевке бұрып, мобилизацияның келесі толқынын жасағысы келеді деп біледі. CNN тілшісі Джилл Догерти, Путин мен күшті құрылымдар өз халқын қорғай алмады, бірақ оған Путин жауапты емес дегенді көрсету үшін жауапкершілікті Украинаға ысырғысы келеді дейді. Қорыта айтсақ, Мәскеудегі терактіге байланысты үш нұсқа шығып тұр. Біріншісі, қанды қырғынды өзіміз жасадық деп мойындарына алып отырған ислам мемлекеті террористік ұйымы сөздеріне дәлел ретінде террористердің суреттерін, оқиға орнынан видеоларын өздері таратты. Бірақ бұл терактіні не мақсатпен жасағандарын түсіндірген жоқ. Екіншісі, Путин ашық айтпаса да Украинаны меңзеді, Кремльдің қылбырауындағы шенділер мен сарапшылар, саясаткерлер мен журналистер осы бағытқа барынша тіс батырып, қамшы басып жатыр. Үшіншісі, ФСБ-ның өзі. Украина билігі және қашқында жүрген шетелдегі орыс оппозициясы осылай дейді. Әрине, қолмен ұстаған, мөр басылған дәлелдері жоқ. Бірақ олар осы күнге дейін Ресейде болған терактілердің артында осы құпия қызметтің көлеңкесі байқалатынын талмай айтып келеді. Ал ислам мемлекеті террористік ұйымы бұл терактіні не үшін жасағанын ашық айтқан жоқ. Енді терактіден кейін Ресей билігі қандай әрекетке барады деген сұраққа да нақты жауап шықпай тұр. Мәселен, теракт болмай тұрып, Верска басылымы қорғаныс министрлігі мен президент әкімшілігіндегі құпия дерек көздерге сүйеніп, Ресей билігі мобилизацияның екінші толқын жоспарлап жатыр деген ақпарат таратқан. Басылымның жазуынша, Ресей Украинада Харковты қоршау үшін 300 мың адамды соғысқа шақырмақ. Себебі Ресей майданда жүрген күшпен соғыста қазіргі позицияларды ұстап тұра алғанымен алға жылжу үшін адам жеткіліксіз. Ал Путин снаряды таусылуға жақын Украинаның күштерін ары қарай тықсырып, басқа қалаларды басып алғысы келеді. Сол себепті терактіні мобилизация мақсатында пайдаланады деген пікір де бар. Ресейде тағы мобилизация жарияланса, онда одан қақ қашатындар Қазақстанға ағылуы мүмкін. 2022 жылдың 42-гінде Ресейде ішінара мобилизация жарланғанда мыңдаған ресейлік Қазақстан, Қырғызстан мен Өзбекстанды келіп паналады. Бұл солтүстікте тұрғын үймен пәтер жалдау бағасын Алматыда, Астанада аспандатып жіберген еді. Теракт Орталық Азия елдеріне басқа тұрғыдан да әсер етуі мүмкін. Сондай-ақ терактіден кейін Ресей пропагандасы терактіні жасады деген күдіктілердің Орталық Азиядан келгеніне көп мән беріп жатқанына қарап, Ресейге барып жұмыс істейтін еңбек мигранттарына қарсы расизм, ксенофобиялық көңіл-күйлер асқынуы ықтимал деген тұжырым жасауға болады. Тіпті мемлекеттік думада кей депутаттар соғыс болып жатқанда мигранттардың Ресейге кіруіне шектеу қою керектігін мәлімдей бастады. Егер Ресей билігі еңбек мигранттарына қандай да бір шектеу қойса, бұл Өзбекстан, Тәжікстан мен Қырғызстан экономикасына айтарлықтай соққы болып тиюі мүмкін. Өйткені Өзбекстан, Тәжікстан мен Қырғызстан экономикасы еңбек мигранттарының ақша аударымдарына тәуелді. Сырттан келетін ақша аударымдары Тәжікстан ішкі жалпы өнімінің 30%-ын, Қырғызстанда 28%-ын, Өзбекстанда шамамен 17%-ын құрайды. Қалай десек те, Мәскеу терактісінен кейінгі Путиннің іс-әрекеті қай жағынан болса да, Орталық Азия елдері үшін ауыр салмақ болғалы тұр. Амандықта жүздесейік.